Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандарына сметерінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндер. Жезқазған қаласының маңына зымыран тасығышының бөлшегі құлап, үлкен өрт шықты. Бір адам қаза тауып, тағы бірі денесін күйіп шалған күйде ауруханаға жеткізілген. Өткен түні қаламыздағы Нұркен Әбдіров көшесі бойында орналасқан мың ұсақ-түйек дүкені өртке оранған болатын. Бүгінгі таңда қанша құрылыс материалдары жарамсыз болып қалды, және де шығыны қанша. Бұл жөнінде сәлденгенмен Анар Қанатқызы айтып беретін боламын. Қарағанды облыстық білім басқармасы мен ішкі істер департаменті бірлесіп қауіпсіз жаз акциясын бастады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Бір адамның өмірін қиып, тағы біреуін жарақаттаған Союз 2-1А зымыран тасығышының шұрылатынын Қарағандыдағы Талап ауылының халқына ешкім ескертпеді. Ол аздай 10 гектар жерді қамтыған өртті өшіруге құтқарушылармен қатар елді мекен халқы да жіберіліпті. Ал Қарағанды облысының жауаптылары сынықтар құлаған жерге гептил емес, керосиннің төгілгенін айтады. Бұл Ресейдің Союз 2-1А зымыран тасығышының ұшқандағы сәті. Ғарыш кемесінің бүйіріндегі екпін алатын бөліктері тура 15 минуттан кейін жерге түскен. Керосин шашылған жерден шыққан өрт бір адамды жазым етіп, тағы біреуін жаралаған. Жалынды төтеншеліктермен бірге ауыл тұрғындары да өшірген. Кешкі сағат 9-да үйлерінен кеткен халық түнгі 3-те келгендерін айтады. Ал зымыранның ұшырылатынын ешкім ескертіп айтпады дейді. Екі жарым тонна тиілген «Прогресс МС-06» кемесінің «Союз 2-1А» зымыран тасығышы Байқоңыр айлағынан ұшырылған. Бірақ Ұлытау ауданының Талап ауылынан оңтүстік батысқа қарай 16 шақырым жерде зымыранның қалдығы құлап, 10 гектар жер отқа оранды. «Союз» зымырандарына тек керосин құйылады екен. Теріп жүрген уақытта өртті байқаған, өздері сөндіріп, біраз бастаған. Бізге енді кішкене кешіктіріп айтпай, өздерінше өзіміз сөндіріп аламыз деп, өздерінде 8 техникамен 20 шақты адам болған. Төтенше жағдайлар қызметін күтпей, өртті өз күшімен ауыздамақ болған Юрий Хатюшин оқиға орнында тілге келмей жан тапсырды. Марқұм Роскосмос ғарыш агенттігінің Жезқазғандағы бөлімінде КамАЗ жүргізушісі болып еңбек еткен. Ал оның әріптесі Вячеслав Тыц ауыр халде. Денесінің 45% күйік шалған, әсіресе қолдары мен аяқтары қатты күйген. 68-ші жылғы науқас бүгін Жезқазғаннан Қарағандыдағы күйік шалу ауруханасына жеткізілуі тиіс. Реанимация бөлімшесінде жатыр. Қазір дәрігерлер бүкіл медициналық көмек көрсетіп жатыр. Зымыран қалдығынан елді мекеннің зардап шекпегенін жергілікті құтқарушылар да растады. Сөздерінше қайғылы оқиға болған Талап ауылы маңында апта сайын ғарыш кемелері ұшырылып тұрады. Ал зымыран бөліктері жоспар бойынша жерге құлайды екен. Осындай жұмыстар жоспарлы түрде іске асырылады. Апта сайын зымырандар ұшырылады. Тұрғындар үшін оның ешқандай зияны жоқ. Бөлшектері құлаған зымыранға жауапты Роскосмос ресейлік ғарыш агенттігі марқұм мен зардап шеккен азаматтың отбасыларына өтемақы төлейтін болды. Ал күні кеше ғана Байқоңырдан ұшырылған зымыран халықаралық ғарыш стансасымен ертең түйіседі екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қала орталығында орналасқан мың ұсақ түйек дүкені отқа оранды. Оқыс оқиға түнгі 11-дің шамасында болған. Нұркен Әбдіров даңғылы бойындағы нөмірі 15-ші үйдің бірінші қабатында орналасқан дүкен алапат өртке оранып, тұрмыс пен құрылысқа қажетті тауарлар жанып кетті. Айта кету керек, аталмыш сауда ошағында аспашамдар, электр тоғының жабдықтары сынды өзге де жөндеу жұмыстарына қажетті тауарлар сатылатын. Мың ұсақ түйек. Ат айтып тұрғандай, бұл дүкенде кешегі күнге дейін тұрмысқа қажетті аспашамдар, ыдыс-аяқтар, тоқ көзінің құралдары және өзге де ұсақ түйектер болды. Бүгінгі күні олардың тең жартысы күлге айналды. Дүкен меңгерушісі Клара Саликованың айтуынша, тілсіз жаудың қайдан және қалай пайда болғанына таң қалып, кешеден бері есімізді жия алмай жүрміз. Қаншама шаруашылық тауарларымыз жарамсыз болып біршама шығынға баттық дейді. Дүкенде 50-ге жуық адамдар саудамен айналысады. Барлығы шаруашылыққа қажетті заттар болатын. Абырой болғанда өрт сөндірушілердің жеделдігінің арқасында қызыл жалынның беті қайтарылды. Алайда екі бутигіміз толығымен жанып кет. Әрине қиын жағдай. Қазір барлығымыз өз-өзімізге келе алмай отырмыз. Түнгі 12-лердің шамасында болған өрт сөндіруге 20-ға жуық техника мен 80-ге тарта төтенше жағдай қызметкерлері келген. Бір кісі де атсалысқан құтқарушылардың арқасында 2 сағат ішінде өрт сөндіріліп, 500-ге тарта тұрғындар қауіпсіз жерге ауыстырылды. Зерттеп жатырмыз. Жаңағы ішкі істер органдарында
жұмыс ашылып, тексеріліп жатыр. Шығымы бәрі әлі саналып жатыр. Бүгінде 9 қабатты үйдегі барлық пәтерлер толығымен электр қуатынан ажыратылған. Көгілдір отынды да өрт басталған кезде сөндіріп тастапты тиісті мамандар. Ал тұрғындар болса, тілсіз жауды ауыздықтаған өрт сөндірушілердің жұмысына дән риза. Кеше түнгі 11:30-да үйдің ішінен түтіннің иісі шықты. Біз басында қызымыз екеуміз түсінбедік, бұл не иіс екенін. Сосын қызым подъезге шығып қарап еді, шынымен де кіреберісті түтін иісі алып кетті. Дереу 101 нөміріне хабарласып, өрт сөндірушілерді шақырдық. Сөйтсек, біздің үйдің бірінші қабатында орналасқан мың ұсақ түйек дүкені жанып жатыр. 2-3 минуттың ішінде өрт сөндірушілер мен құтқарушылар жедел жетіп, қызыл жалынды ауыздықтады. Нәтижесінде ешкім зардап шеккен жоқ. Барлығына рахмет. Находились дома. Өрт болған кезде үйде болдық. Бір кезде дабыл дыбыс естілді. Сөйтсек, өрт сөндірушілер үйдің маңына келіпті. Бір кезде пәтер есігін қағып далаға шығуымызды сұрады. Подъезден шыққан түтінге уланып қалмау үшін құтқарушылар бізге орамалды сулап алып, ауыз бен мұрынды жабуды ұсынды. Сөйтіп осы үйде тұрып жатқан барлық тұрғындарды далаға шығарды. Аталмыш дүкенде 50-ге жуық бөлім жұмыс жасаған, соның ішінде бүгінде 2 өртке оранып отыр. Тұрмысқа, құрылысқа қажетті заттардың шығынын бүгінде кім өтемек? Оған тиісті жауапты мамандар бүгінде тексеру жұмыстарын жасап жатыр. Анар Қанатқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қала маңындағы 15-ші магистральда жантүршігерлік жол көлік оқиғасы тіркелді. Қайғылы оқиға кеше кешкісін болған. «Газель» көлігі жолда келе жатып, солға бұрылған. Сол мезетте қарсы бетте келе жатқан BMW маркалы автокөлікті байқамай қалып, екеуі соқтығысқан. Өкінішке орай, оқыс оқиғадан екі жолаушы сол мезетте тіл тартпастан қаза тапқан. Ал 29 жастағы «Газель» көлігінің жүргізушісі алған жарақатына байланысты ауруханаға жеткізілген. Бүгінде аталмыш қайғылы оқиға бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Қарағанды қаласында жылу бағасы арзандауы мүмкін. Шаһарымыздағы нөмірі 3-ші жылу электр орталығының қыс маусымына дайындығымен танысып қайтқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов жылу тарифтерінің бағасының тым қымбат екенін айтты. Айта кетейік, 670 мегаватт қуаты бар 3-ші жылу орталығы қайта жаңартылған соң еліміздегі ең үлкен электр станцияларының қатарына кірген болатын. Алдағы жылуту маусымына байланысты 1-ші және 3-ші жылу электр орталықтар үшін бюджеттен 3,4 миллиард теңге қарастырылған. Бұл іске жауапты Қарағанды энергоцентр компаниясының директоры Мәди Әбішев жұмыстардың жоспар бойынша жүргізіліп жатқандығын айтады. Жылуту маусымы басталғанша жаңғырту бағдарламасы сәтті аяқталса, Қарағанды қаласына жеткілікті жылу берілмек. Сондай-ақ жылуту электр орталықтарының жұмысымен танысқан Ерлан Қошанов тарифтердің құнын арзандатуға қатысты бірқатар ұсыныстарын айтып, жылу бағасын қайта есептеуді тапсырды. 300 калорий сформировано, заперто здесь на станции, которую мы можем выдать. Это мы должны довести до города. Шаһарымыздағы Қазбек би ауданы бойынша аулаларды абаттандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Аймақтарды дамыту 2020 мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жыл соңына дейін 12 ғимараттың ауласы абаттандырылатын болады. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың тапсырмасы бойынша жөндеу жұмыстарының барысын қалалық мәслихат депутаттары бақылап қайтты. Қазбекке ауданына қарасты құрылысшылар даңғылы Қарбышев Ермек көшелеріндегі аулаларды абаттандыру жұмыстары сәуір айынан басталып кеткен. Қазірдің өзінде аула іші сүріліп, жұмыстың негізгі бөлігі аяқталып та қалған. Биылғы жылғы мемлекеттік абаттандыру бағдарламасының әкімшісі Қазбекке ауданы болғандықтан әкімдік тарапы барлық жауапкершілікті толықтай өз мойнына алып отыр. Мемлекет тұрғын үй коммуналды шаруашылығын жаңғырту 2011-2020 бағдарламасы шеңберінде атқарылып жатқан бұл жұмыстардың барлығы халық үшін жасалып жатыр. Халықтың саулығы үшін, оларға демалыс аймағын ұйымдастыру үшін осы жұмыстар қолға алынды. Әр аула жұмыстары үшін 30-дан аса жұмыскерлер алынды. Абаттандыру қазан айына дейін аяқталады деп жоспарланған, бірақ мердігер компаниялар тамыз айына дейін қолданысқа береміз дейді. Мемлекеттік бағдарлама аясында абаттандыру жұмыстарын жүргізетін мердігер компаниялармен келіссөздер наурыз айында жасалып қойған. Жалпы бағдарлама жоспары бойынша аулаларды көгалдандыру, тасжол мен заманауи балалар ойнайтын алаңқа және спорт алаңдары салынады. Қауіпсіздік шаралары үшін әрбір аулаға бейне бақылау камералар орнатылатын болады. Сондай-ақ құрылыс жұмыстарына қолданылатын қажетті заттардың барлығы жергілікті зауыттардан сатылып алынған. Секретарь мәслихаты городского задал вопрос.
Бүгін біздің жұмыспен қалалық мәслихат депутаттары танысып жатыр. Біріншіден айтарым, біздің құрылысқа қолданылатын барлық шикізат Теміртау мен Қарағандыдағы отандық зауыттардан сатып алынған. Олардың сапасы шетелдіктерден кем емес. Мердігер компания болғандықтан жұмысты тез әрі сапалы жасап жатырмыз. Кеншілер мерекесіне дейін аяқтап қаламыз. Аулаларды жаңарту құрылыстарымен танысқан қалалық мәслихаттың депутаттары мердігер компания басшыларымен жекелей кездесіп бірқатар сын ескертпелерінде айтып қалды. Бірақ жалпы жұмыс барысына көңіліміз толады деген халық қалаулары абаттандыру жұмыстары аяқталғанша тексеріс шараларын жиі ұйымдастырып тұрамыз дейді. Біз арнайы келіп депутаттармен қарап, мына қоғамдық кеңес мүшелері келді бірге. Бұл жұмыстың негізі сұраушысы әкім ауданы, Қазбеке ауданы әкімінің аппараты, әкім, олар бірге жүр, көрдіңіздер ғой. Бәріміз жанымызды ашиды, осы сапасы дұрыс болсын деп. Өз білгенімізді айтып отырмыз. Бірақ келесі осы аяқталған кезде біз мына сарапшылармен келеміз. Ағымдағы жылы қала әкімінің тапсырмасымен Қасбекке ауданында жалпы 4 аулаға абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Атап айтқанда Ермеков, Құрылысшылар, Мажайский, Қарбышев көшелеріндегі аулалар жаңартылатын болады. Сондай-ақ музыкалық комедия театры жанындағы үлкен саябақта күрделі жөндеуден өтеді. Жалпы абаттандыру жұмыстары тамыз айының соңына дейін толық аяқталады деп күтілуде. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы облыстың мәдениет саласына 10 миллион теңге бөлінген. Шара аясында туған өлкенің тарихы зерттеліп, құнды деректер жиналады. Сондай-ақ өңірімізде қаз дауысты Қазбек бидің 350 жылдығын атап өтуде жоспарланған. Дегенмен, былтырғы жылы Әлихан Бөкейхановтың ескерткішін орнату және аудан атын беру биыл тағы да қалып қоюы мүмкін. Алашорда үкіметінің құрылғанының 100 жылдық мерейтойы белгіленгенімен, әлі де насихат жұмыстары төменгі деңгейде атқарылуда. Биыл Алашорда үкіметінің құрылғанына 100 жыл. Алайда былтыр Алашорда үкіметінің төрағасы ұлт көсемі Әлихан Бөкейхановқа қаламызда еңселі ескерткіш орнатуға және Октябрь ауданының атын беруге бұрынғы облыс әкімі уәде бергенімен ол жұмыс сол бетінде қалып қойды. Сондай-ақ ұлт арыстарын қарағандылықтар біле бермейді. Аймағымызда алаш қайраткерлеріне насихат жұмыстары әлі де кемшін түсіп жатыр. Ескерткіш жағынан болжағанда да қаражаттарын беріп қарастырып жатыр. Ол ескерткіш қашап қойылады, қаражатқа байланысты. Ешкім жоқ демейді, бірақ қаражат болғандықтан болады деп ойлаймын. Сонымен қатар арқа шертпек үй мұрасын бүгінгі күнге жеткізуші күйші композитор Әбікен Хасеновтың 125 жылдығы биыл мемлекеттік тұрғыда атаусыз қалды. Күйшінің мерейтойын атап өтуге байланысты мәдениет басқармасы министрлікке ұсыныс жіберуді жоспарлауда. Сондай-ақ аймағымызда 670-ден астам мәдениет ошағы, 2700 мәдени қастерлі орын бар. Туған жер бағдарламасына орай облыстағы 16 мұражай тарихи өлкетану музейінде өз өлкесі жайында ғылыми зерттеу жобаларын қорғайды. Шара аясында аймағымызда 40 тағылым мол киелі мекен белгіленіп, тиісті шаралар жүзеге асыру үшін жұмыс тобы сақталуда. Мәдени ошақтардың бірде біреуі салынбады. Неге салынбай жатыр әлде? Қажеттілік болмай жатыр ма? Қаржы мәселесі қиындап жатыр ма? Қаланың өзінде жоспарда бар жаңа инновациялық кітапхана үлкен зал көрмелерін мен қаланың жоспарында бар жаңа концерт зал енді архивтер кімнен отыр оны да ұсынамыз. Бәрі керек деп ойлаймын, әр нәрсеге уақыт керек. Сондай-ақ тамыз айында Қазбек бабамыздың 350 жылдық мерейтойына орай айтыс, жыршы термешілер сайысы және қорытынды шара тамыздың 18-інде Егіндібұлақ елді мекенінде өткізіледі. Ал 19-ында Қарағандыдан Түркістанға экспедиция ұйымдастырылады. 42 айында ұлттық музейдің бастамасымен Қазбек би жайындағы экспонаттар қаламызға әкелінбек. Оның ішінде бидің шапаны да бар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы 5 айда балалардың қатысуымен 49 жол көлік оқиғасы тіркелсе, суға түсу маусымы ашылғалы бері республика бойынша 5 бала суға кеткен. Демалыс мезгіліндегі осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында облыстық білім басқармасы мен Ішкі істер департаментінің мамандары қауіпсіз жаз деп аталатын акция жұмысын бастады. Жаз шығып оқу аяқталғаннан кейін мектеп жасындағы балалар лагерлермен басқа да демалыс орындарына аттанады. Дәл осы мезгілде жыл сайын балалардың қатысуымен болатын төтенше жағдайлар саны көбейіп келеді. Мысалға шомылу маусымы кезеңде еліміз бойынша жыл сайын 300-ге тарта адам суға кетсе, оның жартысына жуығы жас балалар. Қарағанды облыстық білім басқармасы, Ішкі істер департаменті мен құтқару қызметі төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында жыл сайын қауіпсіз жаз акциясын бастады. Бұл акция мақсаты
негізі балалардың құқықтық білімдерін арттыру болып табылады. Яғни суда өз-өздерін қалай ұстау керек, жол жүру ережелерін қайталап, нақтылап айтып кету болып табылады. Ұйымдастырушылар білім басқармасы және Қарағанды облысының ішкі істер департаменті, денсаулық сақтау басқармасы, өрт сөндіру, судағы қауіпсіздік басқармасы бізге өз көмектерін тигізуде. Номері 92-ші гимназияның 2-ші сынып оқушысы Жұмас Абылайда бүгінгі акцияға қатысушылардың бірі. Демалыс маусымында жергілікті лагерлердің біріне баруды жоспарлаған Абылай, мамандар айтқан қауіпсіздік ережелерімен толық танысып, білмейтін тұстарын тағы бір пысықтап жатыр. Бүгін орталық саябақта қауіпсіздік ережелеріне байланысты іс-шара өтіп жатыр. Қауіпсіздік ережелері өрттен, судан сақтануды бәрін үйрендік. Ата-анамен жүру керек екенін білдім. Біз үшін қауіпсіздік ережелері өте маңызды. Ал жаз басталса қызметтері қыза түсетін құтқарушылар болса, жол жүргенде суға шомылғанда сақталмайтын қарапайым қағидалардың соңы орын толмас жағдайларға алып келетінін айтады. Сондықтан мамандар балалар мен ата-аналарға демалу маусымында барынша сақтық шараларын сақтауға шақырады. Наша цель. Біздің құтқару тобы жаз бойы қызу жұмыс атқарады. Себебі дәл осы мезгілде суға бату оқиғалар жиі кездеседі. Ата-аналарға айтарым, үлкен көл айдарында барған кезде балалары қараусыз қалдырмау керек. Себебі суға бату дегеніміз қас қағым сәтте орындалатын жағдай. Департамент ПЧС Карагандинской области. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаменті жаз мезгіліндегі қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырады. Себебі осы кезеңде өрт шығу қауіпті 2 есе жоғарылайды. Сондай-ақ демалыс кезеңі болғандықтан көліктер қозғалысы да артауына байланысты жол апаттарында жиілейді. Сондықтан тұрғындарға барынша балаларыңызға сақ болуларыңызды сұраймыз. Сондай-ақ іс-шара барысында арнайы балалар үшін дайындалған қауіпсіздік ережелері тақырыбындағы танымдық қойылымдар мен бірқатар ережелер де көрсетілді. Акция соңында қала мектептерінен келген 500-ден аса балаға түнде де күндіз де жарқырап жанатын арнайы жапсырма қағаздары таратылды. Бұл жапсырмалар жол бойында кетіп бара жатқан балаларды айшықтап көрсетіп тұрады. Айта кетейік, аталмыш акция маусым айынан бастап тамыз айының соңына дейін жалғасатын болады. Жалайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Елімізде жыл сайын маусым айының 3-ші жексенбісінде медицина қызметкерлері кәсіби мерекелерін атап өтеді. Биыл атаулы күн маусымның 18-ші жұлдызына түсіп тұр. Әдеттегідей, аймағымыздың денсаулық сақтау саласының ең үздік қызметкерлеріне облыс әкімінің арнайы сыйақысы беріледі. Үміткерлердің қатарында бірінші санаттағы травматолог ортопед дәрігер Берік Төлеубаев та бар. Дәрігердің медицина саласында еңбек етіп жүргеніне 20 жылға жуықтаған. Помощь была это дело. Ну, тут меня ставят на ноги. Молодцы, честно, клянусь, я не прям. Валерий Васильевич зейнеткер, осы күнге дейін дәрігерлердің көмегіне жүгінбеген екен. Алайда жол бойында абайсызда құлап, аяғынан жарақат алған. Аз уақытта денсаулығы жақсарған қала тұрғыны травматолог Берік Төлеубаевқа ризалығын білдіруде. Сәтті отаның арқасында науқастың жағдайы жақсы дейді дәрігер. Берік Еркебұланұлы бірінші санаттағы травматолог ортопед дәрігер. Аталмыш қызметте 20 жылға жуық еңбек етіп келеді. Әкесінің қалауы бойынша медицина мамандығына түседі. Жоғарғы оқу орнын хирург мамандығы бойынша тәмамдаса да, өзі тек травматология бөлімін таңдаған. Көбінесе науқастарды аяққа тұрғызып, мысалы жас адамдар болса, олар еңбекке шығады сосын. Көп, енді жақсы операция сәтті бәрі өтсе, дұрыс бәрі технологияны қолдансақ, олар тез жұмысқа шығып, әрине отанымызға еңбек етеді. Студент кезінен бастап лаборант болып жұмыс істеп келе жатқан Берік Еркебұланұлы дәл қазір Қарағанды мемлекеттік медицина академиясының жалпы хирургия және травма хирургия кафедрасында дәріс оқиды. Аталмыш кафедрада 17 жылға жуық жұмыс істейді. Сонымен қатар таңертеңгілік науқастарды қарауға да басшылық етеді. Жаңабек Наров, Дина Әбдіғалиева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарға тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.